7-ші және 15-ші желтоқсан күні аралығында Саламат Мұқашев атындағы Атырау политехникалық колледжінде спорт нашақорлыққа қарсы атты ұранымен колледж оқытушыларының арасында спорттың 6 түрінен жарыс өткізілді. Былтырғы жылы, яғни 2014 жылы, колледжіміз жалпы командалық есеппен бірінші орында иеленген болатын. Биылғы жылдың қорытындысымен 9-құмалақтан бірінші орын, шахматтан екінші орын, және үстел теннисімен волейболдан төртінші орынға ие болды. Спорт адам өмірінің бір бөлігі ретінде әрқашанда маңызды орын алған. Барлық елдерде спорт ойындарынан жарыстар өткізіліп тұрады. Елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев өзінің Қазақстан 2030 стратегиясының бағдарламасында халықты салауатты өмірде ынталандыруды басты бағдар етіп көрсеткен болатын. Негізгі идея – халықты салауаттылықпен ынталандыру, спортпен айналысуға үгіттеу. Себебі елді ілгері апаратын салауатты, білімді, дені сау жастар. Бүгінгі Атырау спорттық кешенде өтіп жатырған спорт нашақорлыққа қарсы атты спорттық жарыстағы өту барысын айта кетсеңіз. Бүгін Атырау спорт кешенде спорт нашақорлыққа қарсы атты Атырау облысының барлық колледж мұғалімдері арасындағы өтіп жатқан жарыс, бұл спорттың алты түрінен болып жатыр. Бүгін міне ақтық ойын. Атап өтіп кететін болсам, олар гандбол, баскетбол, волейбол, үстел теннисі, тоғызқұмалақ және шахмат ойындары арасында өтті. Жалпы ұпай санымен есептеп қарағанда біздің Атырау политехникалық колледжі бірінші орынға шығып тұрмыз. Міне волейболдан қазір финалдық ойындар болып жатыр. Жалпы бұл спорттық шара жылда ұйымдастырылады. Жылда осы тәуелсіздік күніне қарсы осы ойындар өткізіліп тұрады. Мен өзіміз арнайы пән оқытушысымын, бірақ сонда да осы спортқа деген икемім бар болғандықтан өзім спортқа жақсы көңіл күй бөлемін. Сондықтан мені осы колледж оқытушылары, жаттықтырушылар мен жылда осы жарысқа алып келеді. Жалпы жарыс өте жоғары деңгейде өтті. Спорттың қай түрінен болсын, біз жоғарғы жетістіктерге жетіп отырмыз. Не дейміз, тек қана алға дейм, біздің оқытушылар осындай орындарға, жоғары орындарға жете берейік. Осындай спорттық шара жылдан жылға өз деңгейін жоғары көтере берсін деген тілек білдіремін. Рахмет. Сұхбатыңызға рахмет. Данная спартакиада проходит под девизом «Спорт против наркотиков». В областной спартакиаде принимают участие областные команды колледжей по шести видам спорта. Это тоғызқұмалақ, шахматы, настольный теннис, баскетбол, гандбол, волейбол. На протяжении уже многих лет, как мы начали организовывать данное соревнование, первые места стабильно занимает политехнический колледж. Вторые места и третье места разыгрывают между собой Жилойский район и также современный представительский колледж. Победители, значит, и призеры будут награждены грамотами и медалями, а также кубками регионального центра, а также призами обкома профсоюза работников образования. Шара туралы мәлімдеген ФТОПа 15 топ студенті Зинетова Асылзада.